Қайырлы күн, көрермендер. Бүгін сіздерге сырты қытырлақ болып пісетін балықтың рецептісімен бөлісейін деп жатырмын. Ең алдымен балықтарымызды тазалап, жуып, оны әдемілеп бөлшектеп алғасын, бетіне тұзымызды себеміз. Одан соң 2 жұмыртқамызды жарып саламыз. Одан кейін бетіне 1 пиала ұнымызды сеуіп, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Кішкене 5-10 минутқа қойып қойсаңыздар болады, тұзы жақсы сіңеді. Одан соң табаға майымызды құйып, қызғаннан кейін балықтарымызды біртіндеп салып қуырып аламыз. Жайлап-жайлап 2 бетіне аударып, 2 жағын бірдей пісіріп аласыздар. Енді сырты қытырлақ, дәмі зор болады. Бізде әдемілеп суретке түсіре алмадым. Пісірген кезде желініп кетті барлығы.